Ассалаумағалейкум, достар! Мен сендерге қазір Free Fire'ın Advanced түрін қалай скачать етуге болады екенін айтамын. Бірінші біз Free Fire'ға обзор жасап кетейік. Free Fire'ға кіреміз. Бұл Free Fire Advanced түрі. Осы мен сендерге қалай скачать етуге болады екенін айтамын. Бірінші біз оған обзор жасап кетейік. Мына осындай болады. Лайк басып, подписка етіп кетейік. Достар, бұл сіздер күткен мықты контент. Лайкты басып, аямай коммент жазып, подписканы сұрғыл түске айналдырып жіберейік. Аш запрос, загрузка дейді, достар. Это Wi-Fi істемей қалған сияқты менде. Менде де кірмей жатыр. Достар, мен қазір қайтадан кірейінші Free Fire'ға. Мен де сол. Достар, сіздер достар, сосын қарындасыммен тағы да бір видео түсіретін боламыз. Иә. Менің бір видеом салынып жатыр. Қарындасыммен түскен әлі салынбай жатыр. Ой, оны айтпай ақ қояйық. А Free Fire'ға кірмей жатыр что-то. Достар, Free Fire'ға кірмей жатыр. Неге? А, міне толды. Міне, достар, сіздерге алмаз бүкіл береді. Join the Бұл battle. менің сетім. Be the legend. Бұл менің Join the battle. итім бір. Be the legend. Опа. Join the battle. Be the legend. Осындай эмоция алып аласыздар. Join the battle. Алмазды қайдан алуға болады десеңдер, Join the бәрін battle. түсіндіремін. Be the legend. Join the battle. Қазір бірінші событияға кіресіңдер. События. Бүкілі бір-бір заттан болады. Бір алмаздан или 43 сондайлардан. Міне, кіресіңдер. Осы алмаз ала бересіңдер. Тегін береді. Ойнап та алуға болады. Достар, мен ультиматор ойнап жатырмын. Я не Бұл менің қарындасым сөйлеп жатқан. Join the battle. The legend. Join the battle. Достар, сосын кіріп, маған біреулер тастасаңдар болады. Сосын сендерге қазір қалай істеуге болады екен. Міне. Хопа. Індәзей міне. Сосын мен гильдияма кіріп кетіңдер. Гильдия, міне. Новалар. Нова. Достар, ал, ендеше Free Fire'дан шығыңыздар, қалай скачать етуге болады екен қараймыз. Достар, или Chrome, или Google. Мен Chrome'нан лақтырдым, өйткені Google'дан лақтырмайды, бірақ Google'дан сендерге көрсетіп жіберемін. FF Advance деп жазасыңдар. Осы мынау тұрады бірінші. Соны басасыңдар біріншісін. Соған кіреді, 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 кіреді. Сосын қазір. Ой, достар, менде сразу мынандай шығып кетті. Қазір осы жер ме екен, осы жер емес пе екен. Әйтеуір сенде осылай кіреді де, таба алмай жатырмын, достар. Ойбай, алмас неғып тұр. Міне, осы жер. Мәселен, сенде Google деп тұру керек, Google. Google. Қазір мен қазір сендерге Chrome'нан көрсетіп жіберейін. Chrome істейтіндер. Chrome'ға жазасыңдар. Free, FF, ойбай, FF, F, ағылшынша, Advance скачать деп жазуға болады. Сосын міне, Мына, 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 осыған кіресіңдер. Осыған кіресіңдер де, сосын сендерде Google тұрады. Сосын бір аккаунт таңдайсыңдар. Қазір менде шықпай жатыр. Қайтадан керек. Ой, достар, мына жерде Google тұрады, міне. Менде дұрыс шықпай жатыр что-то. Мына жерде Google тұрады. Мына жерде Google'ның суреті. Соны басасыңдар, сосын бір аккаунт таңдатады, соны таңдайсыңдар. Бірақ, достар, сосын ана сендерге Google'дан бір аккаунт таңдатады. Ана жазылып тұрады да, сосын біреуін таңдайсыңдар, шығып кетпеңдер. Таңдайсыңдар да, сосын соны басасыңдар да, сосын сендерде мынандай шығады. Ойбай. Басасың. Ойбай, не істеп кеттім? Алып тастаймыз мынаны, күте тұр. Күте тұрыңдар, достар. Қатып отыр менде. Сосын мынаны басасыңдар да, дұшпан арк деген сендер өзі шығады. Просто басып жатырмын. Достар, сосын скачать әлі бастамай тұрыңдар да, мына жерде не басасыңдар. Басасыңдар, сосын скачатты басып жібересіңдер да, міне мынаны. Мынаны басасыңдар. Сосын Тұрған несі? Сосын скачать лақтырып болғасын Free Fire'ға кіресіңдер. Сендер де Free Fire'ды кетіріп тастау керексіңдер. Free Fire кетіріп тастау керексіңдер. Сосын Free Fire'ға кіресіңдер. Міне, осындай шығып тұру керек. Ойбай, не істеп кетті? О, зарядкам аз екен мен. Міне, мынандай болу керек. Ойбай, қазір оны былай көрсетіп жіберейін. Мынандай болу керек сендерде. Free Fire Advance дегенді. Соған басасыңдар. Сендеркі осылай болады да. Кіреді, сосын басасыңдар, сосын новый аккаунт ашасыңдар, сосын ключ деген тұрады. Сол ана скач, ана скоро, қалай еді, жаңа не істедік қой мынаны. Қазір. Мына скачать еттік қой, міне. Мынаны копировать еттік қой, сосын соған жазасың, соған копировать етесің де, сосын болды. Новый аккаунттарың ашылады. Free Fire'дан. Ал, достар, подписка, лайк басып кетейік. Осылай ашады.